Жыл санап қатары сиреп бара жатқан майдангерлер үшін ұлы жеңіс күні мерекесі қашанда ерекше. Осы күнді асыға күтетін соғыс ардагерлері халін сұрай келген адамдарды көргенде балаша қуанатыны рас. Тіршілік нәрі су өнімдерін шығаратын Нұржанар акционерлік қоғамы ұжымы жылма-жыл бір топ ардагерді қамқорлығын алып келеді. Бұл жолы да қала тұрғыны соғыс және еңбек ардагері Хафиз Иманбаевтың шаңырағында болып, мереке қарсаңында сый құрмет көрсетті. Хафиз Иманбаев Бөкейордасы ауданының тумасы. Ол 1943 жылы майданға шақырылып, Орынбор қаласында оқу жаттығу курсынан өтісімен жаумен бетпе-бет ұрысқа кірісті. Соғыс кезіндегі негізгі мамандығы байланысшы болды. Алдыңғы шепте жүріп ақ Венгрияны және Чехословакия мемлекеттерін басқыншылардан азат етуге зор үлес қосты. Аш жалаңаш жүрген сұрапыр жылдарды еске ала отырып, бүгінгі ұрпағының бейбіт өмірде ғұмыр кешіп жатқанына тәубе етеді. Қазіргі жастарымыз енді біздің заманымызда емес сауатты істеп жатыр, істейтіні одан да көп. Жастарға енді біздің көрген қорлығымызды нелеріміз көрмесін, аспанымыз ашық, күніміз жарық болып, білімді жастар болып өсе берсін. Зайыбы Сәуле әже екеуі 60 жылдан бері тату-тәтті шаңырақтың ұйытқысы болып, немере шөберелердің қызығын бірге көруде. 9 мамыр ұлы жеңіс күні мерекесі бұл отбасы үшін мерейлі де қастерлі мейрам. Осы күнді асыға күтетін қарт жауынгерге Нұржанар өндіріс орны ұжымы қамқорлығына алып, құттықтауды дәстүрге айналдырған. 9 мамыр жақындағанда Нұржанар келеді ғой деп отырамыз. Айтқанымызда осы 60-ында барамыз деп алдағы шаң хабарлады, сол күнге келіп отыр ғой. Не айтайық? Қазақша айтқанда Алла сыйласын, бақытты болсын, еңбектері жана берсін. Бал татыған тіршілік нәрін өндіретін нұржанарлықтар бейбіт күн сыйлаған аға ұрпақ өкілдеріне құрмет көрсетуді парыз санайды. От лица поколения, которое появилось уже. Біз Нұржанар акционерлік қоғамы ұжыматынан соғыс ардагерлерін ұлы жеңіс мерекесімен құттықтаймыз. Жеңістің 74 жылдығы мейрамы тұсында қарт жауынгерлерге тек зор денсаулық тілейміз. Солардың арқасында біз бейбіт күнде еңбек етіп жатқанымыз үшін мың алғыс. Майдангерлердің ерен ерлігі жас ұрпағы үшін үлгі болып қала бермек. Тәуелсіз еліміздің көк туы көкте желбіреп тұрғанда ешкімде, еш нәрседе ұмытылмасы анық. Ұлықпан елеу Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақ Жайық телеарнасы.